Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Ханзара Ютуб. Достар, короче, достар, бүгінгі видеода тек қана көк түсті заттармен ойнап, рейтингте топ 1 алуға тырысатын боламыз. Иә, дуо қарсы ойнаймын, себебі мен солода менде байқамай бір матч, енді нөл матч етейін деген, байқамай басылып кетті. Енді вообще мен соло ойнамаймын негізі. Енді дуо қарсы ма или дуо ма, ойнап көреміз. Короче, достар, енді осы видео басталмай тұрып, менің арнама подписаться деген астында қызыл кнопка бар, соны шет жіберіп, жанынан шыққан колокольчик басып, және де осы видеоға, короче, достар, осы видеоға максимально 20 лайк жинап кетейікші. Жеке сіздердің қолдарыңыздан келеді, иә. Жеке, по братски мен сіздер үшін, как всегда, видео шығарып жатырмын. Сіздер болсаңыздар, подписаться етпейсіздер, лайк баспайсыздар. Е, же, по братски осы видеоға, осы менің каналыма да, менде уже қазір бір адам подписаться етіп тастады енді, өкінішті. Менде қазір 346 подписчик. По братски менің каналымды бір 360 подписчик апарып тастайық, жеке, по братски. Және де осы видеоға 20 лайкқа дейін жеткізіп тастайықшы, по братски. Ал ендеше қазір, достар, бір, екі, үш. Жоқ, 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 бұл болмайды. Кетші. Ал ендеше Тик Токтағыдай ауыстырамыз ба, жеге? Ал кеттік. Ал Тик Токтағыдай ауыстырайық, жеге. Қараңыздар, бір, екі, үш. Ей, да, достар, көріңдер. Достар, мен кілең көк затты скиндердің бәрін киіп алдым. Мына оружие, бәрін просто көрсетейін бүйтіп тез, сондай уақыт. Міне, кілең көк түсті заттар жегенмін, көріп тұрсыздар. Қалған жерде көк түсті заттар жоқ, сондықтан простой скиндер қондырып қойдым. Яғни, достар, енді кеттік. Автомат жайылдым, міне. Ал енді рейтинг енді бастаймыз. Өзім алмаз бар, міне, рейтинг мастер көтеріп тастайын деп жүрген кісімін ғой. Кеттік. Ал так, короче, достар, каткамыз басталды. Короче, достар, короче, міне, короче, кеттік. Енді плазма, енді, ой, плазма скин жоқ, и так скин жоқ қой. Енді плазма жиі, короче, енді қандай автомат бір, енді тек қана көк скин алдым, міне, оружиедан жиі. Енді басқа дауыстар шығып жатса, жеңіңіздер енді. Короче, міне, қараңыздар, М5 простой скин көрмей боласыздар. Енді қалған оружиеде скин жоқ, сондықтан простой скиндер қолданамын. Опа, ан 94. Енді ан 94-те де көк скин жоқ, сондықтан простой скин қолданамын. Енді керек, ой, да, қайта алып алайын. Так, кеттік. Так, ана жерде адам. Так, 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 кішкене қашайық. Так, опа. Так, ё, что-то не летит. Оттяжка дегенде бұрса, енді дальныйда енді прицел да жоқ дегенде. Короче, достар, енді менде новый настройка. Ойбай, новый настройка, новый скин болса. Енді кішкене осы настройканы кеше ғана қойдым. Енді енді жаңадан үйреніп жатырмын. Енді осы настройка, новый настройка болғасын, жаңадан үйреніп жатырмын қой енді. Так, анадан тауып алайық енді. Асықпайық. Кеттік. Бля, аптечка алайыншы, аптечка. Так, опа, противник. Неге, по-братски осы видеоға 20 лайк жинап, 20, хотя бы 20-дан көп. Және де менің каналыма тек қанша, 360 подписчик. О, оттяжка жоқ, просто деген нормально оттяжка кеткен қазір. Ана жақта, опа, ана жақта атысқан уже адамдар, ё. Так, так, опа, мына жерде адам бар деген. Мына жерде адам бар. Ой, әкең аяқ. Көрдіңіздер, простой скин тұрамыз стенка. А то көк стенка жоқ менде. Жеме үстіндегі деген негізі челленджге де фиолетовый челлендждермен. Опа, так, М15 па? Опа, енді дегенде жеме үстіндегі куртка деген енді андай фиолетовый түс, тек қана фиолетовый түсті челлендждермен дегенде келеді, сосын көк түсті дегендермен де келеді. Мен шашым мен үстімде, сосын оған деген механический М40 келеді негізі. Же, комментарий жазып кетіңіздер, енді қандай түсті, мысалы, сары түсті скиндермен челлендж түсіру дегенде, өздерің жазып кетіңіздер, қандай түсті скиндермен челлендж түсірген, бәрін жазып кетіңіздер. Енді кеттік. Ал Ема бір нормальный ближний менен нормальный дальний тауып алсақ енді жақсы болатын еді дегендей. Енді мен дуо қарсы ойнап жатырмын, енді қиын болуы мүмкін. Хотя бы топ 1 или хотя бы топ 3-ке кірсем нормально енді. Хотя бы топ 2 алып дегендей. Оп, опа, о, крыса. Ема. Базар жоқ, АВМ бара да. Бес өлейікші, ё-моё. Өлсек жеге енді хана болады бізге, хана. Так, граната бар ғой, мен граната атып жібермесем. Ема, 2 адам жеге, по идее. А, ема, 2 адам. Түсті. Асықпаймыз. Опа, қанша? Түсті тағы, ема. Лақтыра салайық. Қазір зажимать етіп тастаймын, жеке барамын да. Опа, зажимать етіп тастаймын үстін. Так, так, так. Опа, тез шығарып жіберу. Короче, дуо қарсы ойнап жатырмын, енді қиын енді. Дуо минус, один дуо минус, енді артық дауыс. Крыса, артық дауыс шығып жатса ренжімеңіздер. Енді, бля. Так, так, так. Так, асықпаймыз. Ема, жоғары жақта ата тұратын. Бля, сосын төрт ұстап кет. Ой, нормально, нормально, бір жоқ қой. 5 килл қожымызда енді нормально жеге. Так. Асықпаймыз, асықпаймыз дегендей болды. Так, так, так. Үш. Просто вот эти лысые здесь аптечка лақтырып кішкене. Так, так, так. Бала, аптечка тез өлді, ма, осындай да максимда жоқ дейсің ғой. Бізде енді қазір икс семь М40, енді осы оружиемен до конца ойнайтын бармыз енді. Басқа не істейміз? Енді сковородкада енді көк түсті скин жоқ, себебі сондықтан простой скин ауыстырып алдым жеге сковородка. М40 енді, М40 алып алдық қой енді. Так, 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 так. Асықпаймыз, асықпаймыз. Ой! Бала, атташ енді бала. Ну, соңғы. Енді жеге, енді алдынан сразу ат шыққан соң сасқалақтап жатырмын, сол үшін атташ кетпей жатыр енді. Сразу алдынан ат шықты. Бірақ соңғы болып кетіп қалды. Иә. Ауф, дегендей болды. Оппана, жеге лайк басып отыр, сіздер де сөйтіп лайк басып кетіңіздер енді. Енді сіздер де қолдап енді 20 лайкқа жеткізіп тастасаңыздар енді барлығы просто бишни-бишни болатын еді енді. Так, оппана, енді ұлтайтып алайық. Оппана, бір стека. Так, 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 ойба, ема, броня тесіп қараңыздар жеге. Епа, броняда 6 хп, ема. Броняны просто бешне-бешне тесіп тастады ғой, ема. Так, ойбай. Екінші уровень броня алып алайын достар оданша да. Кеттік. Ары қарай енді ұмытпаңыздар жеге енді қандай түсті заттармен зат түсірейін челлендж ұмытпаңыз. Сол үшін енді сіздер үшін түсіріп жатырмын енді. Менде дамығым келеді, хотя бы 1000 подписчик, хотя бы 500 подписчик. Оп, 84 кетті енді басына. Кеттік. Ей, ана жақта. Дева! Oldu, броняны тесті ғой. Тө. Асықпаймыз ғой, короче. Как тебе там? Так, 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 так. Асықпаймыз, асықпаймыз, жеге. Кеттік. Жеге, қазір күте тұрыңыздаршы. Почти все. Короче, бір шаруалар шығып кетті, короче, шаруалар істеп алдым енді. Короче, кеттік ал, бә, ана жаққа қарай қанша адам уже? 8, ема. Ема, хотя бы топ 1, хотя бы топ 2-ге кірсек нормально, енді дуоға қарсы ойнап жатырық қой. Ә. 6 килл енді, 6 килл қоржынымыз, 6 килл енді ол жаман емес, нормальный, короче. Кетті ал, же, видеоны ұзақ етпей ақ қояйын. Кетті ал, осы жерден қиямын видеоны. Короче, кетті, жалғастырайық, уже деген жеге 4 адам қалды енді. Енді қиып тастармын осы жерден видеоны. Короче, қазір енді, короче, бізге енді қазір бір соло қарсы, және де бір бізге қарсы енді бір дуо қалса енді косяк болады енді. Или бізге қарсы, или бізге па, или маған тек қана үш соло қарсы қалса енді бәрі бишне болатын еді енді. Ема, ол жақсы болатын еді. Ал кетті. Ана адам ана жақта болды негізі, бана атысты ана жоғарыда, сіздер ол кезде қиып тастадым ол жерде енді. Ана тау жақта атысты, как будто түскен бұлар уже, ема. Зонадағыдай дегендей болды ғой. Да, асықпаймыз. Короче, кетті жеге. Вообще қытай қиятырайын видеоны. Короче, бір адам өзіме өзі өліп қалды, енді екі адам қалды. Ей, мына жерде, ей, мына жерде адам тұр. Так. Так, так, так. Ой, бля, ана жақта тағы. Қайда адам? Ей, мына ей! Еба, ұрдық қой стенкіні. Так, так, аптечка жіберейікші, ема, просто броняны тесіп тастады, ема, бірақ басқа тимейді ғой. А, да, винчестер болса, косяк болады. Еба, винчестер манада, что-то. Так, кет, гранат. Ей, атылшы, ё-моё. Так, давай, оққыш барасың. Топ бір топ. Бля, 60 па, қанша алып тұрсың? 60 бір нәрсе алып тұр. Ля, бір нормально қыстамайды ғой, ё-моё. Қазір топ бір тез аптечка жіберейікші, ема, қиын кездеміз. Топ бір біздікі ма, біздікі емес, енді броня дым жоқ, енді қорқып тұрмын, а. Топ бір аламыз, е, ничего, нормально. Ема, нөл стенка несе. Так, мина түсті енді. А, да, лол жейік, лол, енді не істесем болады екен, а? Так, так, ой, бля, шықпайды ғой бір, ё-моё. А, өлмесек жақсы болатын еді. Так, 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 шық, ей! Шық, шай, шай! Хотя лук бар, еба. Бля, зона келіп қалды ана жерге. Ештеңені арта, давай, давай, давай. Ух, ё, аптечка жіберейікші, бірақ екі аптечкамыз қалды еще, ема, жеге. Не істесек болады енді? Мына жерде тұр ғой. Е, ой, уже барған жерде стек сынып қалады, ё. Тананың стек сынды. Қайдан ол стек артта? Ема, гранат уже жаудырды бізге. Ой, ё. Так, так, шық, шық. Мәш. Зажимать ете жүрген, ё, қанша салды. Еба, 80. А, онда зат бар екен ғой, Лусио ма? Қалай еді? Иә, сол бар екен. Так что осымен видео аяқталды. Давайте, жеги.